Ордабасы ауданында мас күйде көлік жүргізген ер адам ұсталды. Құқық бұзушыны тоқтатпақ болғанда Mercedes-Benz жүргізушісі қашып кетпек болған. Ол қарсы жолаққа шығып кетіп, жаяу жүргіншіні қағып кете жаздады. Біраз қуған соң мас жүргізуші тоқтауға бел буып көлігін тұраққа қойған. Құқық бұзушы ұсталды, ол көлікті мас күйінде басқарған 55 жастағы ер адам болып шықты. Ордабасы аудандық сотының шешімімен жүргізуші 15 тәулікке әкімшілік қамауға алынып, 7 жылға жүргізуші көлігінен айырылды. Шымкентте қолайсыз ауа райында жолдан шығып кетіп, жол жиегінде тұрып қалған жүргізушіге полицейлер көмектесті. Төле би мен Ерманов көшелерінің қиылысында полицейлер Opel көлігін байқаған. Шақыруға келген патрульдік инспекторлар арнайы техниканың келуін ұйымдастырып, басқа мамандардың көмегімен көлікті жол жиегінен шығарып, көліктердің қозғалыс қауіпсіздігін қамтамасыз етті. Шымкентте жаяу жүргіншілер жауапқа тартылды. Екі аптада олардың 1000-нан астамы жол ережесін бұзған, көбісі жолды рұқсат етілмеген жерден кесіп өткен. Құқық бұзушыларға қатысты әкімшілік хаттама толтырылды. Қорғау бағдарламасы полицейлерге жолдағы құқық бұзушыларды анықтауға мүмкіндік береді. Осылайша нұсқау бойынша жыл басынан бері Қазақстанда 1700-ден астам көлік тоқтатылды. 132 мыңнан астам борышкер өсімпұл бойынша берешегі туралы хабарлама алса, құқық бұзушыларға 12 мыңға жуық әкімшілік хаттамалар толтырылды. Жалған мемлекеттік нөмірлері бар 65 автокөлік, сондай-ақ көлігінен айырылып рөлге отырған 500-ден астам жүргізуші анықталды. Полицейлер жоғалған баланы тауып үйіне қайтарды. Отырар аудандық полициясына жергілікті тұрғын көмек сұрап жүгінген. Оның 8 жасар ұлы мектептен үйге оралмаған. Аудандық полицияның барлық күші жоғалған оқушыны іздеуге жұмылдырылды. Тәртіп сақшылары қараусыз қалған ғимараттар мен елді мекендерге іргелес аумақтарды тексерді. Баланы іздеуге ауыл тұрғындары да қосылған. Кейін екінші сынып оқушысы табылды. Ол мектептен шығып достарымен ойнап адасып қалған болып шықты. Оның орналасқан жері бейнебақылау камералары арқылы анықталды. Полиция қызметкерлеріне үлкен алғысым шексіз. Тауып берді баламды. Балам аман сау. Рахмет сіздерге, көп көп алғысым шексіз.